Ал, Мақпал, туған күніңменен! Балтабек жақсы жігіт. Екеуміз әскерде смело жүргенбіз. Балтабек сияқты адал адамды көрген емеспін. Балтабек! Ванесса. Здравствуйте. Балтабек здесь живет? Вот он, Балтабек. Меня зовут Саманта. И я ваша дочь. Это был 1989 год. Вы служили на Кубе. Вы встретили мою маму Ванессу. Есімде ғой, білем, білем. Ол өзі жас деген былай иық, мына формадамыз ғой, орындық қойып, аяқ шпагат не бар ғой, білесің ғой. Это твоя комната. А у вас еще дети есть? Нет, я же только в Кубе был. Нет, у вас с женой. Папада тағы да қыз бар ма, не менен басқа? Сонда сіздің әпкеңіз негр? Ей, өйтіп айтпа, ұят болады. Мә, енді Кубаға құдалыққа барып жүрмесек болды ғой, и так ақша жоқ та. Абердо, adelante! Оқтан деп жатырсың мамаларды. Ай! Сен анарик, в натуре қанды ішетін комариксің ғой. Рахмет. Казахский знаешь? Мама только это слово помнит, рахмет. Е, мамаңа әйтеуір рахметін айтқан екен ғой.